Так, баршаға ассалаумағалейкум жігіттер, амансыздар ма? Так. Ал тайымыз жігіттер, стрим. Басыланда прак. Прак басылану керек. Турнирге дайырлану керек жігіттер. Амансыздар ма? Хом уыз қалай, брат? Жақсы, шүкір, қалай, амансыздар ма? Бірінші хом уыз саған медал, 6 медал. Молодец, однуши актив. Квартиоф, екінші. Молодец. Зор жігіттер. Тұтам. Амансыздар ма? Қалай, брат? Жақсы ғой? Ой, біздің модер кетті ғой. Так. Амансыздар ма жігіттер? Так. Бәрі жақсы. Баршаға ассалаумағалейкум. Бірінші ойында басайық та, бірінші ойында басау керек жігіттер. Так. Қане, кім бар? Қане, әмем жиналайық жігіттер. Ассалаумағалейкум, алейкум ассалам. Берен, Елмесов. Тұтам, тайымыз ба жігіттер? Турнирда скоро уже. Регистрация ашылды. Айттық қой жігіттер. Ертең ашылды дедік, ашылды регистрация. Енді бастай берсеңіз болады. Уже бірнеше команда уже регистрациядан өтіп болды жігіттер. Бірнеше команда. Шаққан болу керек тек. Тұтам, Данияр. Қалмұрадов, ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Тұтам. Ассалаумағалейкум, Ритба. Алейкум ассалам, Данияр. Ақырында кешегідей тыдам ойнайық, да? Ақырында тыдам ойнаймыз. Ұйқылап қалмағылар, әзетіп тыдам ойнап жүрген жігіттер, стримнің ақырында. Ұшынам. Арасында кіралмасаңыздар, ama ақырын өзгертпе, ақырында стримнің ең көшіл жері болады. Ең ақырында райция шоу көреміз. Так. Қалай өтеміз рецессияны жігіттер, қалай өтеміз? Каналда ең ақырғы пост бар, соны оқып шығасыздар. Барлығы жазылған. Сіздерге как турнирдің уақытында әртүрлі проблемалар, как түсініксіз жағдайлар, ондай зат айтылған жоқ еді деп отырмауыңыз үшін, өзіңіздің құқығыңызды талап етуіңіз үшін жігіттер. Ерінбей бір қарап шығыңыз жігіттер. Бұл шартлар, алдыңғы шартлар өзгертілген жоқ, ондай лишний қиын шартлар жоқ. Тек 5 канал бар, Telegram канал, YouTube канал. Солар бар жігіттер. Соларға подписаться басуыңыз керек, соларға ағза болып қойыңыз керек. Мұнда қиын емес. И біздің ең актив жүрген командар. Тек соларға ғана 20 мың сом жігіттер. И басқа командарға, Атаздан кейін командар бар, Қазақстаннан, Өзбекстаннан командар бар. Уже визит тастап қойған. Азелден тастап қойыпты. Давай, біз любой время таймыз деп қойыпты жігіттер. Көрейікші Қазақстанның командарын деп. Уже регистрациядан именно соларға өтіп тастады жігіттер. И призовой просто так 600 мың сом деп жазылды жігіттер. Озатқа әтеуір бермең. Турнирге қанша адам регистрациясы істейді, сумма еш жаққа кетпейді. Сол сумма турнир үшін сарпыланады жігіттер. Ол 600 мың сом деп айтылады. И турнир аққанда регистрация таусылма дегенше турнир қанша адам регистрациядан өтті, қанша группа полуфиналдан бастама, 4-те бір финалдан бастама, как
исход айтылмайды жігіттер. Тек регистрациядан өтесіздер, болды. Өзі регистрация жаулады. Сразу сол кезде жігіттер сіздерге капитан команда болмаса, как менеджерлеріңіз бір капитан командаға қосылады жігіттер. Әрбір командадан бір адам. Да, ең актив командаларымыз болсын, және мынандай қылсаңыздар болады жігіттер. Пракымыз активтер ғой. Именно біздер танимыз ғой. Мен мына никтен ойнайтын братан, как мысалы інім дейсіздер. Короче, именно практа команда болып актив болуың шарт емес. Соло болып актив болып регистрациядан жеңілдіктен пайдалансаңыздар болады жігіттер. Турнир үшін 20 мың сом бірақ, таздан келген командалар үшін 50 мың сом бірақ жігіттер. Бірақ дегені ешқандай турнирден төмен дәрежеде болмайды жігіттер. Жоғары болса жоғары болады. Қолдан келгенше барлық күшті турнирге саламыз жігіттер. И потом осы турнирден өтсеңіздер, именно актив болған командаларға және жеңілдік айтыр беріледі жігіттер. Кейінгі турнир үшін сразу регистрация ашылып кетеді. Сондықтан бай турнир ойнаймыз. Тодем турнир. Қане жігіттер, тодем турнирге сұраныс көп болса, тодем турнир ойнаймыз. Да. Jason, Bernard, Тевпертьев, Данияр, Арсбек, Ашин Мирамар. Мирамар емес, Эрангел картасы жігіттер. Сұрам как жем, тодем турнирсле, тодем турнир жігіттер. Сұраныс көп болса, тодем турнирге істейміз, қалай өтеміз рецептісіне жігіттер. Телеграмда ең ақырғы постта қарап шығыңдар жігіттер. Әммесі жазылған. Сол кезде турнир домында ешқандай проблема болмайды сіздерде. Я? Давай, жігіттер, актив өте жіберейік, қане, лайклар басып тұрсақ. Аватар, как превьюда жоқ командалар жігіттер, олар актив емес. Егер превьюда командаң жоқ болса, значит, біздің пракымыз актив еместер. Именно пракымыз актив, қолдау көрсетіп, әрекетте жүрген командалар именно превьюға кіреді жігіттер. Превьюдағы. И болмаса, айрым командалар бар, актив, бірақ превьюда жоқ. Аватар клан жігіттер. Олар не десек болады, как именно капитаны, болмаса басқасы біздерге командасының аватаркасын берген жоқ. Ұлыбек Бақтыбаев, го, да, жігіттер. Темаза, Спабджем. Ассаламу алейкум, баршиға, өмет. Да, алейкум ассалам. Баршиға, ассаламу алейкум, жігіттер. Енді кеп атқан, таздан кеп атқалады. Баршылық бізде. Телеграм берса, телеграм, жігіттер. Телеграм, міне. Телеграм группа и телеграм канал. Сол жақта барлығы бар. Біздің личкамыз барлығы бар, жігіттер. Сіздер тайынсыздар ма, жігіттер? Сіздер тайынсыздар ма? Көрейін деп атқан. Да. Регистрациядан қалай өтеміз? Регистрациядан жігіттер тасталып қойыпты. Телеграм каналы и телеграм группа ссылкасы бар. Именно темаза жазуыңыз төбесінде ссылкалар бар. Қалеген ссылкаға өт. Телеграм группа и канал барлығы жазылып тұрды. Турнир үшін. Әй, үнді өті бірінші жазасын, жасын. Так. Бірінші матчқа.
бұл жерде Так, жігіттер, таймыз ба? Қане, жігіттер. Таймыз ба? Что там? Давай, лобби бар, го, брат. Да, зомби PUBG. Да. Лобби бар, грот. Да, лобби бізде бар, жігіттер. Қазір ашамыз. Да, балалармен сөйлесе алдық, Турнирге қалай өтеміз, как анау. Жігіттер. Давай, жігіттер. Лайк балар, бас, қане. Қолап жіберек. Да, жігіттер. 30 болсақ сразу ID пароль беріледі, жігіттер. Турнир деп қойған, турнир ішінде жапқан ғой. А так лайкларды 30-ға жеткізіп қане, жігіттер. ID пароль тастап жіберейін. Сразу бірінші активпенен, жігіттер. Сіздердің қолдауларыңызбен. Бүгін чөтке кеш бастасқам, нормально бастаймыз. Так, настроение зор. Бірінші матч и рангел. Мен сіздерге ID жазыппын, жігіттер. Уже біздер лоббиде отырмыз. Давай 30 лайк қылып жібереміз, азамен. От души қолдап отқанларға, жігіттер, от души рахмет. Кейбір жайлықтарымыздың атынан. Давай, қане, жігіттер. 30 қыл жіберек лайкларын санын. Қалай брат аманса, стрим көмет, ереке. Жақсы, шүкір, қалай амансыздар ма? От души рахмет. Ереке. Арыспек, қоңыратсың, да, қоңыратласын, го. Жасын, қызы, айди. Давай, жігіттер. Қалайсыз, жігіттер, кеш жарық. Көрісіп тұрған мәселермен қуанышылымын, жігіттер. Бүгін да стрим давам етеміз. И сіздерде толығымен 4 күн регистрация үшін сіздерде полностью уақыт бар, жігіттер. Турнирге регистрация ашылды, білесіздер. Давай, жігіттер, дальше 40 қыл жібереміз. Да? Кеттік шығане. Давай дальше 40. Давай, жігіттер, 40 қыл жіберек қане.
Го, брат, ілтимас. Го, жігіттер. Ол сілердің прагыңыз. Ілтимас деген шарт емес, жігіттер. Так, давай. Ілтимас деп. Мен айтайын, жігіттер. Давай, жігіттер. Ойне қойыңса деп. Мен жалынайын, жігіттер, сіздерге. Сіздердің прагыңыз ғой бұл. Го, брат, иди. Да, Сарве. Сарве кетті ғой. Что там? Сарве. Сарве-то актив. Да, иди. Давай, жігіттер, 40 қылып жіберейік қане. Да, айди тастап жіберейін. Го, алтыдан қалды. Давай. Кеттік, жігіттер. 40 қылып жіберейік қане. Кетті ғана қалды. Дауыс саз ба? Дауыс. Барлығы саз, барлығы орнында. Так. Давай, 40 жігіттер. 40 қана аз ғана қалды. Сіздердің қолыңыз ұсынышта, жігіттер. Как асып кетсе бір 10 секундта кетпейтін лайк үшін, жігіттер. Бұл біздердің рауажымыз үшін, жігіттер. Біздер үстімізде тынбай істейміз. Үстімізде. Сіздер қолдап отырсаңыздар. И жақыларыңызға максималь жіберсеңіздер, жігіттер. Как ссылкасын аласыздар. И жораларыңызға жібересіздер, жігіттер. Как сіздер мен рекомендация шығуымыз аңсып болады. Басқа да жораларымыз біліп отырады, жігіттер. И сіздер актив отырсаңыздар, сіздерге жеңілдік беріледі, жігіттер, әрқандай жағдайда. Сіздер кім актив болса, барлығы жігіттер көрініп тұрды. Сарве актив, Данияр Қалмұратов актив, Куертиев, ол да актив. Да, еркін. Айди қайда, да? Айди мұнда, жігіттер. Кеттік 50-ге, жігіттер. 50-ге кеттік қане. Я, вип актив па, вип. Өлдіңлер ғой, вип. Айди берсе, Дастан Серемұратов. Келді ғой. Али Пабжем, болды ғой, го, да. Давай кеттік 50-ге. И, жігіттер, чатта актив отырғалар. Командаларыңызсын, как мынандай командамын. Давай актив, давай қолайық деп отырсаңыздар. Сол команданың превью как қойылмай қалмайды. Так көзге түсіп жүресіздер, жігіттер. Ерекет, да, BCF. Давай 50, жігіттер. Кеттік, го. Да, ет тастаймыз ғой, жігіттер. Айди берсе енді, да. Да, жігітше. Да, келістік. Жігітше. Да, мен күтіп отырды, жігіттер, актив көтеру керек. Бір керекке шығымыз керек. Так, давай 50-ге. 50 қылып тастаймыз, все сила. Да, аксила. Да, солай атлаңызды айтып отырың, жігіттер. Қайсы игрок, қайсы командадан біздер білмейміз ғой, жігіттер. Сіздер коммент жазып отырсыз. И мына команда мына уақыттан бері актив қой дейсіздер. И турнир келгенде сондайдан қырылып қаламыз, жігіттер. Болмайды ол. Мәселен, Арысбекті білемін. Конграт кланыстан. Басылайық енді бұлар. Ұлықбек Бақтыбаев. Қайсыз клан? Али Пабжем. Да, Хер. Алиді таниман. Акс. Акс Криса дейді ма? Акс Сержан. Өзінің акс емес ма? Салам алейкум. Фонг келді мне, да? Фонг. Бесяв Кинг тупой. Что за? RTX деген командамыз бар ма еді? Как RTX деген видеокартаны аты ғой. 1200 бар. Да, Куертиев 1200 бар екен. Білемін, 95 шер. Ол 95 деген ой бұл біздер 0-ден басып кетір ғой 95 жігіттер. Ой, ереке ойнап атқан ғой мен. Давай кеттік жігіттер 60-ға. Сарве, Ұлбек, Арысбек. Кеттік жігіттер 60-ға. Максимальный көтерейік, жігіттер, қане. Давай, GTM, зомби. Мен аркада ойлапқан зомбиді. GTM ба. Кеттік, жігіттер. Делта, как? ID деңіз. Қайсы командасың?
Давай кеттік 60-қа. 60 лайк жігіттер. Ондай қыла бермейміз. Нұрлан Орақбаев. Қайсы команда? Кеттік 55 уже жігіттер. 60 кеттік 60-қа. Жасын. Не, тұрыппыз ғой жігіттер. Лоббидамыз ғой, практамыз ғой. Шуылдап толып кетеді жігіттер. Именно кім? Именно ютубтан аласыздар. Именно ютубта әзір сіздер отырсыздар ма, сіздер командаңызбен арқайын смело. Мына как жүзгомтылық как ашылып отырыпты ғой, прагма жігіттер. Сізде именно сіздер кіресіздер. Телеграм каналымызда тасталмайды. Призовой қасымкөмі. Жаулан Қазақбаев. Призовой емес. Призовой қатты призовой ұтқын кеп тұрған болса, как онына шегем регистрация ашық. Жігіттер. Ассалаумағалейкум, стрим өмет. Уалейкум ассалам, жігіттер, бар шегем өмет. Данжер еспортко, Нұрлан Орақбаев. Де, қарпақша версиясы Нұрлан Орақбаев. Данжер, да. Стрим өмет. Бекзат, да. Рахмет. Екінші ойын мұна, жігіттер, бірінші ойын. Давай, 60 лайк, жігіттер. 60 қылып тұрсақ қане, 56 болдық. Кетте қалды. Да, ассалаумағалейкум. Стримге өмет. Қияр, Құралбай, Пабжем. Да, Құралбай. Норшик Аймағамбетов бассаң. Да, Норшик. Давай. Норшик қайсы команда? Ой! Ассаламу алейкум, Жасик, уалейкум ассалам. 60 болды, да? 4 лайк, га, жігіттер. Давай. Тадам деген клан өйтіп сөйлемең, тадам ұтылғаныңыз, яныңыздан шықты ма, ұтылғаннан кейін сөйлемең. Жігіттер, өзіңіздің проблемасы болған. Өзіңіздің жөніңізбен халықтың жөнін араластырмаң. Давай, жігіттер, 70 лайк. Кеттік, жігіттер. Вив Усманов, онда техничный. Қой, Вив Усманов, мені шақыр, лоббиға чатта барсаң ба. Да, Випқа. Усмановқа айтып қойып, ман жігіттер. Давай, 70 лайк, жігіттер. Усманов, ешкім шақырмайды, жігіттер. Қызық болады әзір. Да, жігіттер, до конца ұйықламаймыз. Сіздер, олай дегенсіз. Кеттік 70 жігіттер. Кеттік 70 лайк қылып тастайық қане. Кеттік. Данияр Пердебаев. Ой, молодец. Дәулетбек. Делта. Кеттік 70 қылып тастайық қане. Алпыс төрт жігіттер. Жақсы кетіп барыппыз. Қане. Бля, қаншама адам күтіп отыр, жігіттер, қаншама адам. Да, сіздермен бірге әзір. Қаншама адаммен бірге бастаймыз. Практа. Да, го. Мың. Мыңға жетсек, жігіттер, сразу 5 әрпі қойып жіберем. Жігіттер, мыңға дейін как жете алсаңыздар. Го. Еркекше қойып жіберем, жігіттер, сразу. Мыңға емес, 500-ге жеткеннің өзіне қойып жіберем, жігіттер. 500-ге жете алсаңыздар. Бірге жетсек, Давай 70 қыз берек қане, жігіттер. Еркекше кетеміз. Алпыс бес, жігіттер. Давай 70.
Казахские песни, что за? 70 жігіттер, 70 болды. Серьезно, жігіттер. Да, қарымпақ үшін ғой жігіттер, өзіміздің қарымпақ киберспорт үшін ғой жігіттер. Бірге рекомендация шығып, сіздердің ойыныңызды көреді ғой басқалар жігіттер. Мына өзбекский контент-мейкерлер, өзбекский игроклар болды, уже таусылды ғой жігіттер олардікі. Олардың енді сіздердің өскеніңізге көт ашиды. Ритба, қанша команда болады турнирде? Қанша болады екен? Қанша болатыны маған да сыр. Как 4 күннің өзінде уже қаншама болып кетеміз. Или как порталай регистрация өтеді 600 мың сом деп айтылған жігіттер. Просто айтылған цена ол. Призовой фонд. Оған сен командалар одан да өседі призовой фонд. Ол көп ұтымалыға. Просто так призовой фонд қашан? Онында таусылады регистрация жігіттер. Турнир үшін. И потом суммасы, сіздер қандай группаға түстіңдер, барлығы сұлу болып, мировой турнирде қылып законияға өткіземіз. Давай 74 болды ма, 80 қылам жігіттер. Сіздердің лайклар аямай дегенсіздер ғой жігіттер. Турик қашан? Нұрдәулет Юсупов. Турик регистрация бірінші өтіп алың. Турик ақымды кейінен қайғырасыздар. 6-нан 10-на шекем жігіттер. Бүгіннен бастап 10-на шекем регистрация. Сіздерге ертерек регистрация өтсеңіздер, қандай шанстар бар? Қалеген слотыңызды аласыздар. Ертерек өте алсаңыздар. Қалеген слот. Қалеген слотыңызға ие боласыздар. Мына слотта мен тұрамын ертең турнирде командаменен деп. Команда капитан или менеджері өтеді ғой. Жігіттер. Сол мүмкіндіктер бар. Сондай. Так. Давай жігіттер, 80 қыз берек қане оғырақ. Мен 4 аккаунт. Зомби от души. Құрметтесің зомби. Мағамбет. Го, жігіттер. Да. Давай 80 қылайық, болды. Дағалы 23-нен басаймыз ғой, бірінші картан. Яқ, Алипап жем. Қазір басаймыз. Ой, азыр 1 минутта толып қалады жігіттер. Тудан кланы қатынасса бола ма? Неге болмайды? Қатынасыңдар, келің. Го, айди жаз. Да, тасабыр қыл қуатпыз. 80 лайк болған кезде басылам кете жақ екен. Фрак. Фонк, да, фонк келдің бе? Кей PUBG Mobile. Давай 90 лайк. Яқ, давай 80 лайк жігіттер. 90-ға керек емес 90 лайк. Білемей жігіттер. 80 лайк қыламыз, кетеміз, уақыт созбаймыз. Мұндай өйтіп қинамаң балалар сіздер. 90 лайк дегеніңізде той жігіттер болмайды ол. 80 лайк қылсақ болды. Жел жодам. Неге қиналасың? Давай 80. Болды. 100. Сенаторда су жерді қатап кетейін деп тұрсыздар ғой сіздер жігіттер. Бля. Ой, ондай затты қойың жігіттер. Али Нұрсқа айтқаным. Али? Кім Али ол? 100 қойып қойық. Яқ, 100 емес 80 жігіттер. 3-тан лайк болады. Міне, тастап жіберем, серьезно. Тың кетіп тастап жіберем. Бір кнопка етіп та жігіттер. 80 болады сразу жігіттер. Әмеміз, бір боламыз, е? Май жігіттер. Қанат қошқар. Әші жоқ қалай. Так, жігіттер, болды, ID пароль кетті әне. Давай кеттік енді. До конца лайклар басып тұсаймыз, е?
Бүгін болады жігіттер. Міне ID тасталды ау. Бүгін болмайды деген заттан ондай затты айтпаң ау. Не деп жатсыздар? Міне пропасанды ғой жігіттер. Сіздер бастан келдік, баса жібердік қой. Көп күттірмедік қой, иә. Кеттік. 81. Адамды қара жігіттер. Уже 32. Біздер хайранбыз жігіттер. Мына адам бәрі қаяқтан келіп жатыр. Мен жетем. Айбрико. Өзіміздің бала екенсің ғой, зомби. Ай сен да. Қалат, не деп жатсың сен? Азаммен кіретін мен ғой, азаммен өліп кетемен сөйтіп. Фон, ничего, өліп кетпейсің, сен қолдадың. Қазір минимум 5 киломен шығасың, сен айырып шығасың практа. Басың қазір, Саламат Айчанов, басып тастадық міне. Тек кіріп тастау керек болғаны. Так, уақытта экранға қойып тастаймыз, 07, как уақытынан бұрын толатын ұқсайды бізде прак. Так, тазадан келгендер оғала көп жігіттер бізде турнир үшін. Как әрекет ету керек, дайырлану керек, именно біздің пракымызға қатынасып жүргендер, именно солар турнирге қатынасады көбісі. Сол үшін өзіңізді, күшіңізді, как сіздерді сынап көрсеңіздер болады. Уже 74 игрок. Так, бізде GTM, Kings Power, да, именно YouTube'да отырғандар сразу жайға сала алды, иә. 1337, Қарекең, 95 eSport, VCF eSport, 12201 уже жайғасқан. PR, VCF, Hero, қарапайым Қарекең, Enix, RS, да, Света, VIP, Burst, Туран, Айнура, да, қыз бала игрокlarымыз оғада көп жігіттер бізде. Еще ойынға деген айтпасаңыздар болады, ойша айыр жүрген сікке олар қыздарымыздың ойынлары. 12-ші слот, XR, Руслан. Жозам, не болды? Екі онай. Руслан, Жозам, екі онай. Сен неге кик болады? Сен неге кик қыл жіберемен оны? Екі онай. Сен кімсің уже? Ешкім кик болмайды жөздер. Так? Неге кик болу керек? Бұл жерде қашан сіздердің хақыңыз бар кик етуге жігіттер. Сіздердің командаңызбен кіріп жайғасып алып, бір игрок, шужы игрок басқан екпен кеп қалған жағдайда кик ете аламыз. Ешкімді кик қылмаса ридба, өтініш бір-бірімізді көңіл үшін ашу үшін ойнаймыз ғой. Ау, мен ешкімді кик қылған жоқ қой жігіттер, бір сіздермен сөйлесіп отырыппыз ғой. Ешкімге есет айтылған жоқ қой жігіттер. Ешкім кик қылмайды. Міне екі онай ғой кик қыл деп тұрған. Соны түсіндіре алмай тұрмыз ғой жігіттер. 12-200 бар, тайын болды да, 12-200 бар, тайын. Зорға өзіне келді, зорға екін өзгетті бұлар.
Кіреміз жігіттер, кіреміз, уже 82, давай 100, 200 қылып тастайық қане лайклар саны жігіттер. Айыр жіберек қане, бірақ бұл біздің Қарекеңдікі ба? Қарекеңдегі любой время қолдағандай жігіттер. Ар жағына өтіп кеткенбіз ғой. Ілтимас по-братски, бәріміз бір кландамыз. Оңай. Сіздің бұл жерден тегін бірдей емес. Ана жерде сенмен бір сотта тұрып қалған адам, сен шығарып жібер деген адамың, ол да саған ұқсаған адам. Ол қазір прогони ма деп күтіп отырыпты, қолдап отырыпты ол да. Оның хақысы бар ойнауға. Қазір ол айтқаны кезде мен сені шығарып жіберсем қалай болады? Ол айтса мен шығармаймын да сені. Солай бізде әркімнің құқығы бар. Мен қолдап отырып па, значит хақыңыз бар жігіттер. Кім кик қылады? Ешкім кик болмайды жігіттер. Кик болмай сара. Не қылатсам, брат? Не қылайын? Отырман ғой жігіттер. Сіздерменен прогонияйық деп. Сіздермен прогония жақпыз ғой. Кірің давай. Бізде таза атмосфера, уже как басқа жақта жоқ атмосфера. Қарекең группалар бар жерде ой болар. PUBG-ның көкесі біздерде бола ғой. Қайдан PUBG-дің көкесі міне ғой, біздің игрокларымыз көрсетеді ғой. 90 игрок уже. Так. 2 минут басламай тұрған, көрама. 22:09 старт. Е? 09 негізі. 07 возраст кетті. Толса бірақ басқа жібереміз. Бізде кешірің дейміз, басқа жібереміз. Пароль не? Пароль бір ғой жігіттер. Пароль бір. Алтын стол ККС террорда чит бар. Қалай жан болады Жеңісбаев? Қалай чит бар екен анықладыңдар? Поддержкада болам жігіттер. Да, Әділбек PUBG қырпақ сыйла. Да. Молодец. Түсінген адам екен ғой, Әділ. Так, 1 минут алдына басылымға жақын. Себебі 98 игрок кіріпті. Кім топ алады екен, осындай интрига абай ойынымызда. Кейбір рекламасы уже тай, біздер бірінші матчқа кеттік, бәршіге үміт. Яр болса. Да, басыланды. Зафар, үлгер алмай қалдың ба? Ничо. Давай чатта сөйлесіп отырамыз. Давай жаммалап отырамыз ботларды. Ішінде ботлар болса. Жігіттер, давай ойынларына бақа береміз. Жақсы болса мақтаймыз. Жаман болса критериялаймыз, бірге. Еркін сөйлеп болады жігіттермен бірге. Қайсы игрок, қайсы команда, қандай тактикамен ойнайды. Жаңа тактикасымен ойнама көреміз. Жаңа тактикасымен ойнайтын команданы давай қолдаймыз жігіттер. Енді көреді, сен жылан тактикасын ғой. Олмай жатпайтын болады жігіт. Кіра алмай қалар, жігіттер. Давай.
бар ма қалмай қалар. Так, жігіттер, матч басталды уже. Бізде бірінші матч уже. Бірінші матч. 25 команда фул, 93 игрок. Мында слотларымыз, орларымыз, әрбір игрокқа тиісті барлығы толды. Матч басталды. Бәрше үміт тіледік. Енді ойын сілерден, не? Давай, жігіттер, 90, 100 қылтысы қане. Террор, давай, лайк, кіріп олмайыпты, режек. Кіріп олмайыпты, себебі ойын басталып кетті. Да, жігіттер көріп тұрсыздар ғой. Зонада тек, Акс, VCF, Жахангар, да, Руслан, VIP қана чуть-чуть кіріп қалған зонаға, үмет. Просто так, жігіттер, кейінгі зонаға деген аралықты айтып өттік. Енді файттарды көреміз. Октасон, бұл King's Power, жігіттер. Кен Маке көрсет, жігіттер. Маке барлығын көрсетеміз. Кен Маке. Уратитесь подделка. Так. Чуть-чуть, а? Так, терек нарасына қойдық па? Да, бұл жерде 5-ші команда, әмде 20-ші команда файтқа көрсуге жақын. Бұл 5-ші команда, олд команда жүді. Кияр, Каракалпақ деген өзіміздің олд командамыз, ағаларымыз. Да, ішінде інілеріміз де бар, көбінесе ағаларымыз жігіттер, жас үлкен команда игроклары. И оған қарсы, да, топ-3 командаларымыздың бірі. Да, барлығы да топ-3 жігіттер. Оға да топ-3 команда. King's Power бізде. Ал, Октасон, нок. Да, рашид. Да, бұл жерде Роланда нок. Жігіттер не болып кетті? Оу. Ажел. Ажел келу керек, King's Power. Да, ақырғы үміт Ажелден. Ажел. Өзін көрсету керек. Командасары барлығы нок. 20-ші. Да, енді Ажел араласпай тұрса да болады. Себебі 24-ші команда файтқа толықлай кірісуге жақын. 5-ші команда бұл жерде қолы жоғары кеп атыпты. Файтқа деген. Так, жігіттер, қайсы командарыңыз бар? Қайсы команда, как? Қайсы команда, жігіттер? Көбінесе таныс сізге. Гидра Инсайт, жел бұл жерде King's Power. 20-ші командадан біздің ойымызда жалғыз. Октасоннан бір ғана кел, команда есабында бұл. Ешкімде басқа
Килл жоқ. Донатер. Донатерда топ игрокlarımızın бірі. 5-ші. Команда бұл. Командаластар да бар. Бұл жерде әжелді бақылап тұруда. Байқап тұруда. Әжел. И бізде қайсы команда? Go live, да. Қайсы команда fight? Fight болу атқан болу керек, себебі игрокlarımыз біздерде қайтпас қара барлығы, білесіздер, қаралпақтар. Қандай күш қайратқа екен. GG, Муни, Висев. Да, Жахангар, Абу, да. Хай, Excel, 14, RS. Висев. Тудем. Да, Go Life-тігі қарсылас командасы байқап қалды. Да, тек осы жерде ғана. Ең жақсы файтларымыздың бірі осы жерде мәден жігіт. Так, да. Go Life. 5-ші команда. Жақсы жағы сода енді әжелден. Так, енді толықлай әжелді бақыласақ болады. Да, әжел. Донатерден оқылуда. Давай жігіттер, лайкларды бас-бас тосаймыз. Себебі сіздің даусыңыз үлкен ахметке ие бұл қарылпақ игрокларын қолдаймын деген өсу жолымызда. И таздан келгендер обязательно жігіттер подписывайтесь басқаймыз. Да, әжел. Ришард тарифінен. Гайар игрока. Нок. Почти фул минус себебі командаластар уже минус болған еді. Жалғыз еді. Так, қай жерде файт? Да, Акс. Абу бандит, так, Абу командасы бұл. РС ротация, жігіттер. Файт. Файттың көкесі РС бұлға жақын. Так. Так. Да, жігіттер. Биклявый сезон 2. Бұл дегені Қарылпастан үлкен лигасы. Рецепция үшін жігіттер. Ссылкасы салында сіздер үшін жігіттер сұрап атқалға. Так.
Так, жігіттер, давай 100 қылып тастайық, қане лайкласаны, иә? Сіздер, так. Одан артығында қаласыздар, жігіттер. Так, файт, алып беріп етеміз қазір. Бүйікте файт. Бір зат дұрыс бола тұрып қой. Так, айдос. Так, виптен файт көрдігіміз қой, ә? Питон командада. Макс. Вип, айдос, нуак. Усманов, Ерка, Дакон. Бұл жақта Акс Феникс бақылауда. Командаластан Де Елбекпен бірге. Вип командасында әзірден нок бар. Так. Не күтеміз. Бұл жақта Абу Бандит. Что за життя? Техничный, техничный, что стрел? Бұл команда. Екінші команда. Төртінші әмде, да, Еркан. Да, Еркан. Қандай пайдалануда? Фигураға. Нок өзі. Қарсыз командасы жақын. Өзін жүзде жақын үйірклады. Байқамай қалды Дакван. Дакван файт. Да, бұл минус, төртінші команда. Яқ, 20 шар. Төртінші командасы да жеңіп шықты бұл файтта. Вип командасы. Да, жүда қиыншылықтарға сұрады. Себебі көптен бері фракқа ондай актив емес. Да, 95 eSport. Окей. Мынандай командасы. Так, 4 кел, ә? 95 eSport әзірде актив. 15 команда 40 игрок. Жақсы. 95 eSport. Бұларда қайтып досы қара. Аха. Да, я. Окей. Кейден зажим көреміз. Я. Сыра. Болған еді. Гост. Гостарды тәтсеме гастрда север. Зона. Уже мост. Мост. Жабылып қалуы мүмкін. Ертерек бару керек. Да, бұл жерде команда көрді. Ой, файтқа кірсеміз бар. 95 eSport. Не істейді? Да, Делта. Да, Делта, ой, бол. Да, вот. Это Сигма терпен. Так, кім бар және? Гост. Артур. Канеке Кан. Зафар.
Так, ойыншы спорт. Да, келді бұл жерге. Да, қайтпас қара жектер. Как? Бұға да күшілі ойынлар болып отырыпты. Ойыныш, қарекең, гост. Да, 17-ші. Что за кім ол жектер? Әрі Сигма зажимар. Ол да осы жерде. 4 киллден занамегесі да бірақ. Жалғыз ғана өзі. Да, әмесі файт осы жерде моста болады. Жектер. Көріп ойынларымызға. Кейбіреулеріміздің ойындарына бақа берсеңіздер болады, себебі бұл жерге 5-ші команда жетіп келді. 3-ші команда ойда болу керек, себебі ашық тұртта фул. Да, кей 95 ескорт, бұл жақтан 17-ші команда көріп тұрсыздар жектер ұзақ дегенмен да файтқа үлгеріп тұртты. Толықтай кірісіп тұртты, қаншама золықта болса ем. Да, қайсы команданың алып беруге қиналып қалдық. Кей. Да, Артон нок, Голайф, Ұлда нок. Әрқайсы командада ноктар бар. Да, бұл жерде себебі бір қарағаннан қайсы команда, қарсылас команда қай жерде жерлесқан сразу айту қиын. Уже олар зонаға мосқа жақын жерде барлығы. Позиция алып алған, килл керек, опыт керек. Сол үшін барлығы уже мест тайын. 7-ші команда жақшы, расқан вип келді. Ал, 10-ші спорт. 23-ші команда да жетіп келді ол жерге. Чо за, кімнен қорқамыз деп. Да, Аркинг, 5-ші команда, минус. Да, 25-ті жетіп келді бұл жерге. 2-4 килл бұл командада. Да, 23-ші команда бұл жоқ арасында команда бар екен, білмейді. Кәмеке, гост. Дем алмай жатыр ма деймін жектер, болады білмей тұр ғой. Ой, гост. И команда. Да, минус. Да, гост, АПК болып қойған жектер. Да, сүйе жоқ. Ассаламу алейкум, Рашид. Алейкум ассалам. Баршаға ассаламу алейкум. Что там? Ендеге өтқалар. Бізде пак бірінші матч. Мост жауып қойған. Асу өтті. Да, енді қор болған. Серьезно. Сен да сөзім қатта қор батпасын. Сен өлдің. Сен 95 спортерлердің қолында сен. Кей. Яғни еврелардың қолына шығу қиян. Асу. Енді сен судың астында дем алмай жатуың керексің, бірақ кей. Қан желі. Да, минус. Да, бұндай моментті қолдан жібермейді. 95 спорт. Біздер сен еттік. Біз білгендік, біз күткендік жектілер. 8 команда 24 игрок қалуы. Так, қалғанларының зонаны как моста айланып келді ме? Зона кішкене болуына қарамаса. VCF спорт. Что там, тиммейтлік болатқан жоқ па? Шеп жақта уже. Фул ашық. Арқайын күткен қой зонаға. Окей. Да, ертең турнирда жеттер бір кланнан бірнеше команда қатыста болады. Бірақ, осындай, мәселен, как примерно бір тиммейтлік болып қалады, тиммейтлік болып қалған жағдайда. Турнирда какой-то бір командасы ошибка істесе, фул кик болады. Сол үшін тиммейтлік абайланылар жігіттер. Кик қылуымызға ақымыз бар ондай кезде. Сол үшін тиммейтлік қылмады. Жеті команда, 21 игрок. Турниріміз сонша жоғары дәрежеде өтеді жігіттер. Біздер ешқашан біреудің как біздер мен біреудің турниріне как не қылып бармаймыз ешқашан. Олар біздер кезін басқа келген жігіттер. Біздер ешқашан біреудің турниріне бармаймыз. Сонша өсеміз жігіттер сіздермен бірге. Бұл жерде VCF спорт. Да, зонада просто так кейінгі зона кіру үшін әрекет ету керек. Ол екі команда. Файтты тоқтатып тұрған жоқ. Давай жігіттер лайктар баспасаймыз. Давай 100 қылып тастайық қане. Сіздермен бірге. Кейінгі матч үшін жігіттер тез жеткілікті. Сол. Да, VIP бізде уже
Жақсы позиция алған VCF eSport. Толықтай. И бұл қайсы команда, VCF eSport'ның екінші командасы. Пианоны, мәмінде арабский. Нок. Яқ, нок емес арабский. Жан оғыдасы екен. Да, VCF eSport. Так. Арабский. Да, тірі. VCF eSport. Да, өзі таңда, Жасик, Ереке, Псия. Толықтай соңшын қайта кіріспеді. VIP, бүгін. Атасылай етір. Дакон, Усманов, Еркен, Айдос, Түркия. Так. Так, 15 команда. 6 команда, 18 игрок. Бізде бұл статистика қарайтын команда рамды игрокларының санына қарайтын болсақ, команда алып қойын. Минимум 3 команда. 3 игрокты көргіп тұпты әр команда. Да, Айдос, әрекетте. Да, қарсыластары да подарки емес. Да, қиын жағдайда зорға еплеп атыпты Айдос. И оның үшін командаластары да жәрдем беріп тұпты. Так, вон. Молста, 23 команда. Жайлы, да. Дар, 2 онлай. Хемдекс 20 FPS. Дар Кинг. Казбой, 2 онлай. Да. Так, матч. Бізде, 2 онлай. Дар Кингте 4 килл. Командасы у нас 7 килл. Кім топ алады жігіттер? Ол так қызық қойын тұтты ғой. VCF eSport. 5 тиммейті, уже тиммейтіл кейт тұтқан жақ VCF eSport героклары. Да, өзінің роднойлары болса, жігіттер, тиммейтіл қол атқан жоқ. Да, қазірді әрекет. Да, тиммейтіл кетіп қойдыңлар ғой. Мен жасыр отыңыздар, тиммейтіл кетіп қойасыздар. Сілер ағым бір. Тиммейтілік қол атқан жоққа ұқсап еді негізі. Прям тиммейтілік қол ба? Evil Notella. Пылау баш. Жақсы. Ооо, жігіттер қандай позицияда елде? Ең ауметті, ең удачный позиция. Позициялардың бірі. Ойыншы 37 еруқларына тиісілі. Я? Қалай ойласар? Или VIP жайласқан ба? Жақсы позицияда. Қайсы команда? Или бұл команда жайласқан ба жігіттер? 6 команда 17 игрок. Давай, лайклар бастасақ қане жігіттер. Бірге сіздердің қолдауыңыз жүдә рахметлі бізге. Сіздер бұл жерде барлығы Қаралпақ кибергероклары. Өзіміздің Қаралпақстан абырой үшін жігіттер, Қаралпақстан киберспортшының жігіттер тонбай әрекеттеп отқан. Жігіттер. Да, Айдос. Айдос нұғақ. Қалай нұқ болған бізге белгісіз. Байқамай қалық. 3-ші команда, 4-ші команда. Ойыншы 37. VCF. Да, 4 команда толық. Ана, VCF. Да. Ойыншы 37. 13. Так. Так.
Так, VIP, VCF, 13. Да. Давай жігіттер, 93. Давай 100 қылып қылсақ қане. Лайклар саны, и матч бізде. 5 команда. VIP алады топ бірді. Хит Джокер. Давай қане, прогноз. Көреміз VIP дейді. VIP қиын ахуалда ғой, қайықтан алады жігіттер. Дакон 4-ке, Усманов 0, Еркін 1, Айдос 1. Да, VIP қиын алады жігіттер. Отвечаю. VIP? Не, VIP как? Да, өзім как? Әмме командам жігіттер бірдей тең аламан. Өзімнің прогнозым жігіттер. Мен де еркін айта аламын жігіттер сіздерге. Давай кім алады топ? VIP-тің алуы қиын. VIP-тің алуы қиын бұл жағдайда. Қанеке көреміз. Да, бұл жерде жігіттер мен ешқандай, мен бір ауыз сөзіме ешқандай есет болмайды бұл жерде, өзгеріп қалмайды. Просто так менің прогнозым VIP ала алмайды. Жокерге комментарияда жігіттер. Давай қане. VCF eSport жақсы 23-ші. Команда бар, жоғар жақта ойыншы 37 жайласқан. Осы Пұрат қалай жықып алған төбеге. Бұл жақта Жасик. VCF eSport'та 2 команда бар. VIP бар. Бұл жақта 13 бар. Дар, Еконай, Хамде Казбай. Бұл команда жігіттер подарки емес. Еконай, аптечкасы жоқ. Үйір оғада қиян, VIP-пен жансақ болды. Дегенмен менің сөже 4 команда қалды. Картамызда. Енді жігіттер ешкімге темейтіл қуатқан жұқтан просто бірауыз сөзім. Жігіттер VIP алады топ адейінде. Давай, қане кім прогноз? VIP. Да, айттық қой жігіттер, зона басы шақпай жүрді. Енді баса командарам. Беріп қоймасы керек, бұл жақта Жасик. Уже команда разайды. 3 команда 10 игрок. VCF eSport. Да, 2 игрок. Да, 2 игроктың өзім жігіттер ойын соңында. Көрдік бірнеше мәрте. VCF eSport'ында қандай жағдайлары шешіп тастаған. Дәуран 07. Да, Нуак. VCF eSport'та. VCF деп қоңай. VIP қаның көлі. 2 Нуак қазірде. Ойыншы 37 игроклары фул. VCF eSport арабский. Кәмде. И молодь. Бұл жерде VCF eSport. Да, минус. Да. Енді күштер тең. Так. VCF. Да, VIP уже азайды жеді. Еркін азайды. 4-ке 3 жағдай. VIP әмде. Против ойыншы 37. Да, менімше алдылары. Тоқтас кемеді бір-біріне бұл командар. Да, жоқар жақта ойыншы 37 жақсы позицияда, еще зонада бұлар. Да, Коко жақсы жимер. Қайсы команда топ? Давай қолдаушылар. Ойыншы 37-дің қолдаушылары көпі или VIP? Да, Байрам. Дәуран екен жетті. Байрамды қате оқып сөйлеп алсам. Да, Кон, Айдос, VIP. Сона кіруада қиян. Ойыншы 37. Да, Ноклер бар VIP'те. Да, уже 2 игрок қалды. Усманов әмде VIP. Да, Кон, қиын жағдайда. Да, Нуак енді. Үмітхана Усмановтан. Да, бұл и айттым ба жігіттер? Айттық қой. VIP-ке ешқандай нем жоқ, жігіттер, сәмде нем жоқ. Просто так местермен ашықшы прогноз қылғым келді. VIP ол өзімнің родной врачкілерім жігіттер. Бір районда тұрамыз. Ешқандай сомнением жоқ. Просто так прогноз еді ол. Алмайды деді. Екінші орнап қойды. Құтылып қоймыз. Себебі олар пока қайта 11 кел.
Бірінші орында болса ойыншы 37, 6 кило сәмен. Бос брать. Коко, Дора 07 и Карло 770. Да. Бізде ойыншы 37. Топ-1. Ойыншы 37. Да, VIP-тің да қолдаушылары бар еді. Тең топ-2-де қалып кетті. VIP қалып көн. Так, 11 кило сәмен. Айдос, Еркін, Усманов, Дакон. Дакон не? Команда капитанда 7 кило. Жақсы. 11 кило менен, Так, топ-1-де ойыншы 37, 6 кило менен бұлар. Как? Ойыншы 37. Максимальный топ алуға әрекет етті. Не тупица, просто так тынық ойын көрсетті ойыншы 37. Күтті, алды, командалық ойын, жақсы позиция сәле алды. Басқалар файтқа кірсе тоңықта асықпады. Зонаны күтті, зона именно сол жерге берді тұрған позициясына. Үмітлі, удачный ойын болды ойыншы 37-ге. Так, бұл жерде Висев Арабский, Мони, GG. Так, 5 кило сәмен, топ 3-те. Да, топ 4-те болса VCF Sport. Так, 6, 12 кило. Жасик, 6, Ереке 3, Юнукус 2, Псих 1. Команда есабында болса 12 кило. Топ 4-те шекленіп қалды VCF Sport. Так, топ 5-те болса VCF 13, R. МДФ командадан үзілген команда 7 киломен топ 5-те. Да, Виктор, давай, ойыншы 37 топ-1. Да, ая жерді, Виктор, ойыншы 37. Так. Да, ойыншы 37 турнирге деген жаман таярлық көрсетіп отырыпты. VCF ойыншы 37. Так, турнирде көрсетілмаған результатлар. Да, так, жақсы результат көрсетілмады. Қарпастан как бірінші үлкен лигасында. Бірақ өсудің тоқтап атқан жоқ. Так, үлкен нәтиже. Сочи нәтижелер көрсетіп тұрсай жақ қой бізге. Ойыншы 37, PCF. Да, топқа жақсы нормальный топовый нәтиже көрсетілмаған командалар да айтып отырса именно. Жерге ұрып отқан жоқ па жігіттер? Үлкен нәтиже көрсетіп қайта олардан сеніп. Так, қазір толық таныстырып жібереміз, иә? Оған жігіттер, давай 100 лайк қылып тұрсақ қане. Сіздердің қолуыңыз үлкен рахметке ие. Давай, фул максимальный жігіттер қолып тастаймыз, қане? Давай 99, давай 100, давай 100-ден өтіп кетеміз бірге. Енді кеп атқалар башылық қой жігіттер, жұмыстан кеп атқалар, как басқа. Так, айтпақшы жігіттер, қоңырызланыс қабыл болсын. Рамазан айы құтылмарик болсын. Да, удачный матч болды. Ойыншы 37 үшін. Қай жылғысың, брат? Қай жылға? 98 жігіттер. Айтып қойдым ғой. Алға жеге, да? Го.
бізде жаңағы ойыншыға жеті топ дедік, топ 2-де вип дедік, топ 3-те висев, топ 4-те висев, топ 5-те висев, топ 6-да 14, 7-м энок, урбанез, дельта, как 5 килл, дельтадан 4 килл, жақсы. 95 eSport'та топ 7-де 6 килл, кейдан жақсы келтіріп өтті да, азғана тоқтансызға ұшырып қалды. Топ 8-де осы Абу командасы, Абу бандит 1 килл, Абу бандиттен топ 9-да. ТДМ, Канеки, эксклюзив, как 1 килл, Артуда топ 10-да. Го, инсайд, СС донатер, как 10 килл, жаман емес, 10-шы орында, жақсы. Тұрған месіне жүрді. Мас, РС бізде, РС 5 килл, Сигмада ардайым қолдай, минимум 4 килл, Так, бізде 12-ші орында 10-ші спорт 0 килл, 13-ші орында жігіттеріміз 0 килл, Рафаим Қарекеңді топ 14-тен 0 килл, топ 15-ші жігіттер Херо 2 килл, Дейнджер Акс, Акацуки топ алды 16-да 5 килл, Роскар, Жахангар так топ 17-ден 0, топ 18-да Кингс Пауэр, қиын жағдайда қап қойды 18-де, 18-ші орында бір-бірін түсініксіз, жанып тұратын духта как Кингс Пауэрді көрмедім, топ 18-ші орында қалып кетті, сол себеплі 1 килл саммен соны. Хидра, Рейна, как 2 килл, Дракуладан топ 20-да Эникс 1 килл, топ 21-де Қарапайым Қарекең 2 киллді. Не болды, Қарапайым Қарекең тойып күште, топ 22-де 3 килл саммен. Акс Акацуки топ 23-де қалып кетті 0 килл. Да, олма ойын көрмедік Акацукиді. Сол себеплі 24-ті, 12-1 командасы 24-ші орында жүрді. Не істеп жүрсе жігіттер, топ 2 киллмен. Қоңырат класс, Қоңырат eSport'та 25-ші орында жүрді. Ең топы командарымызда. Ең соңғы орындарда жүрді. Себебі өсу бар. Тынбай ойнап атқан геройларымыз өсуде. Так, 13-37 eSport, как 6 киллмен. Топ 1. Оқылаймыз. Вип командасын жақсы ойнады, топ 2-де. Так, он ең көп килл алған герой 7 килл. Позицияда үлкен қатесілік болды вип командасында. Дакон, ең жақсы игрок Коко, ең ақыры киллді алып командасын топ 1-де алып бере алды. Последний игрок, последний уничтожение, ең ақыры қан төгісесі, ең ақыры килл есі. Мә, деп сыйлап тастады ғой. Жақсы позиция сауына, 13-37. Так, топ 2-ші матч. Мирамар картасына тайымыз ба жігіттер? Так, 2-ші ойын болаға. Неге болмасқа? Даканса біздер. Har күні ұйқылап қалмай даканса ойнап жүрген юбылғамыз бар. Аз етіп, ТДМ, басқасы, бәрін ойнап жүрміз жігіттер.
Так, жігіттер, болды ма? Демалып алдыңдар ма? Тауырыңызды басып алдыңдар ма? Енді және қайнаймыз, жігіттер. Және бір күмпет жарыламыз, қане. Так, Мирамар картасына тайымыз ба, жігіттер? Не ашылды? Давай, жігіттер, давай бір зоңғы жібереміз, лоббида. Как? Өзіміздің стримді, жігіттер. Лайклар санын давай. Мен сіздерге сразу тастап беремін. Болды, жігіттер, есет күтпейміз. Да, таздан кегелер бар ғой бізде, жігіттер. Солардан, тыңас сіздерден. Давай, қолда жіберейік, қане. Да, Мирамар картасын көреміз, қане. Мирамарға қалай таярлап келдіңдер, жігіттер? Айди, давай, жігіттер. Екінші ойын бола ма? Да, болады, жігіттер. Неге болмасқа? Да, бастық, шоқа, сен алдама, сен басып қатың шоқа. Сен көріп оттың мен шоқа. Сен алдап атсың. Давай, жігіттер, 110 лайк қыл жіберек, қане. Кетеміз кейінгі матчқа. Кеттік бе? 110 лайк қылып тастаймыз ба? Ока, өзбеклер бар кірсін ба? Шоқа, сен командаң бәрі өзбек қой. Давай, кіре берсін. Ай, сен ал. Давай, 110 қыламыз, жігіттер. 102, 103, қане 7 лайк қалды. 7 лайктан кейін кете береміз, Таздан кегелер оғада башлап бізде. Режеп, давай, мына бір өзбек, мына біз өзбек мүсәді. Жалалытын Тұрсынбаев, кіре бершеш, өзбек болсың. Олдық қане өзің қарпагер ұқылмен күшін аз. Көр, біздердің балардың күшін бір көрін қане. Өзбекстан жігіттер, міне өзбектілерден біздерді қарап отырыпты, көріп отырыпты, сіздердің ойыныңызды көреді енді. Прагымызға ем көріп атыр, жігіттер. Да, техничный ана турнирге кіре жақ Қазақстан, Өзбекстан командар бар, жігіттер. Ертең турнирді как басып тайырланып бір-біріңіз қолап не болмасаңыздар. Ертең өзіміздің как турнир екінші лигасы бар ғой, жігіттер. Өзбекстан, Қарпақстан үлкен лигасында сезон, как екінші сезонда шеттегі или Өзбекстан или Қазақстанына беріп жүрсеңіздер, и потом қызық болады да, жігіттер, одан кейін. Отыра беріңдер да, одан кейін, как топты соларға беріп қойсаңыздар. Сол кезде болмай қалады ғой. Қазірден көтерілік, қане, қазірден жағдай матч қызық болсын, қане, Ерангел картасына ұқсап. Пинк нормальный адам ашсында, пинк нормальный адам ашып отырыпты, жігіттер. Просто сізге 70 еуродан көп адам кіріп отырыпты бізде практымызда. Әрдайым солай. Сол үшін 70 еуродан төменге болама дегенше файтқа іләж болса кіріспен кіте лутлаң. И потом шеттен файтқа кірісе беріңдер. Да, сіздерді тоқтату қиын, сіздер файтқа кірісуге үйреп қалғансыздар. Парашютқа түсе сала ойын ақырына шегем. Файтты жүретін балар, иман қарпақ киберруклары. Қараң өзбек қарапайым күшін көресіздер, да? Қарапайым қарекенің күшін көресіздер, жігіттер. Давай, жігіттер, Қарпақстандағылар қалалар бар ма? Тілдің себеп шығып кетті. Давай 100 лайк қылып тастаймыз. 110 лайк қылып тастаймыз деген. 4 тана лайк. Чоза, жігіттер. Ой, міне отырмыз ғой. Актив көрсек қане. Топ пинг нормальный машина. Пинг нормальный ғой, жігіттер. Эмулятор бола ма деген сұрауларым бар, жігіттер. Эмуляторға алдында как эмулятор бола ма деген кезде, кіре берсін, да, өссін деген балдар турнирде жақсы нәтиже көрсетіп кетті эмулятор. И соған қарсы болып кетті ғой, жігіттер. Айди вахмилай бала қани не жатасыз сіздің, Окей, айди жоқ ма? Шоқа түсінбедім ғой саған. Ондай тіл сөйлемейтінен ғой. Давай, жігіттер. 110 лайк. Салам алейкум бар шекем. Фарқат Үрдімарат. Фарқат келдің бе?
Айди жаз, таста бір қыл. Жасын кеттік. Давай бір звон. Так. Давай 2 дана жігіттер. Давай 1-8. Кете береміз. Чоза жігіттер. Кеттік. Мура, го. Да, го жігіттер, го. Лайфлардан го қылайық жігіттер. Олай болмайды ғой. Да, сіздердің ойларыңыз зор екен білем жігіттер. Енді қолаудан зор қылу керек қой болмаса. Пабликте парқы қалмай қалады ғой. Давай бір звон ғой жігіттер тек. Режеп көрсенім. Бархать. Не только қарпақ, не только қазақ, түркмендардан бар бізде. 19 болуға аз қалыпты ғой, да, жігіттер 19 болуға аз қалды. Серьезно. Қонтпаңлар өйтіп. Чё за? Давай пароль баланс. Ё-моё. Боля, сене гренак не дейді? Қандай тілді сөйлеп бастады, Режеп? Так, жігіттер, крик.
Так, жігіттер, кеттік пе? Давай бір жүгім алайық. Лайк. Тілім келмей алды, жігіттер. Так, турнир сіздерге несін көрсеттім, рекламасын көрсеттім турнирдің. Айтасыз айди, да? Жігіттер, 4 тана лайктан кейін тасталмады, айди. Форхат Нұрдымыров, да, от души, актив. Мейраманы айырыш керек бұл. Қалай сонда? Айып тұсу керек пе, шоп тұсу керек пе? Так, давай 117. Давай Ширамар картасы боламын енді, да? Ширамар ғой жігіттер? Ширамар. Давай бірден алайық. Уже айди тасталып кетеді. Одан кейін айыр жібереді біздің геройлар. Мирамар картасын. Екінші матчта. Да, тасталды. Ширамар. Да, уақытынан босанады білесер. Сол үшін асығамыз. Жаңа қалай ұмытса армақ. О, бек тұрсын. Бека ғой біздің. Жақсы ғой? Бека. Жұтам. Намаздар ма? Бека. Да, тек. Неден аласыр, жігіттер. Тек YouTube каналымыз аласыр, айди пірі. Кеттік пе? Өйро, қатырасың сен. Да, айди, жігіттер. Скіремс. Айди, тасталды. Өйро, ондай актив болмай тұр қазір. Айди көре алмай қалып атырыпты, жігіттер. Айди, көре алмай қалып атырыпты. Так, очень добрый игрока и мощника. Да. Ютубта жалғас болдыңдар ма? Енді. Телеграмға береміз. Берек, етті телеграмға еме.
Так, лайк басып өтіп жігіттер. Қазір файтқа кірісесіздер ғой, как келесі лай жақсы оружиялар алса, дропқа түсесіздер. Дропта маскалать, как не десем болады. АВМ 8X мен, үшлік броня, үшлік каска, үшлік жилет, как үшлік рюкзак, барлығы бар да. И потом, давай жігіттер, командаласаңыз, давай дегенде файтқа кірісіп отқан кезде. Енді как командаласаңыз бәрі нок, и сіз қалған кезде. Енді герой боламын деген кезде мамаңыз жұмсап қалады ғой жігіттер, лайк баспай отқанlar. Да, қорқамыз, сондай как опасный ғой жігіттер. Қолда отыру керек қой. Кеттік пе екінші матчқа. Мирамар қатысы. Бір күнде максималь неше лайк жинадыңыз? 260 па жинаған шығарсыз бір рет. Себебі, одан кейін как? Мен де жігіттер хобби бол. Мұндай жігіттер негізі күш салатқан жоқтан. Крем жігіттер.
Түртам. Масалым той, Га. Әділбай дегенде, соңғы айтса бізде тұрған кетсін да, енді келдім ғой. Кесем, басылып кеткен ғой, енді. Кешіріңіздер. Бірақ. Так. Так. Уже матч толығымен басталды. Ешқандай минус жоқ еле. Толық үлгердік. 24 команда 72 игрок. Так, Мерси. Верпонай. Қаяқта файт жігіттер. Тауымыз керек. Таудық. Біз өте жайыны топтик. Тлеуф ми и 103 деген командаласы нок уже. Айдос, вип алды ойынымызға топ 2 алған. Да, азғана қатышылықпен топ 2 алған болсам, жігіттер. Оған чекем қаралты жақсы басып келе алды. Вип тексіліп келе алды. Еркан, Айдос, Банкай, Боспрать. Бізде вип. Октасон, Kings Power жігіттер бар. Kings Power. Алдың ойынымызда, енді бірінші ойынымызда. Ойын ашылған жоқ, бірақ. Жақсы ойын күтеміз. Ойыншы 37-де топ көрдік. Бека, Скилл. Тура. Ойыншы 37-ден бірнеше команда болу керек. Біздің ойыншы бұл жақта Экзе, Акс. Тудайм. Юруклар. Физико, Әділбай, Зафар, Арабский. Как килл. И қалай он ног, жігіттер. Қалай ног, азизлер. 7-ші команда бұл жерде 12-200 бар екен. Міне саған подарка. Тудайм игроклар үшін. Қызық болайын деп тұр ғой.
8-ші hamda 10-ші командар TDM yurtlары қалай жайылып келуде. Да уже 67 игрок қалды жемек командаға. Kingspower 13-37-де fight. Шайқас болып отыр ғой. Да, талдық. Мачо, ажел. Как оптасон. Да. Да уже восстановление болған. Доран. Өзеніке болған, бірақ толықтай қойды. Үшілер тең. Да, Kingspower. Анам, домларды кім құрып кеткен жігіттер? Машо. Да, Kingspower. Уже. Бір кіл хуа, толықтай шанс. Тига, очень жестко. Игрока ног. Да. Доран. Эх. Көмеклеп, төртеулеп. Екіледі. Kingspower юқлара. Командалық ойын. Olmasa. Қиын екен, білді. Да, бұл қарылпа кейбір игроклармен болатқан праг екен, білді. Турнирге таярлығы үшін тынбай әрекетте болатын игрокларымыздың күшіне күш қосылатын білді бұл Kingspower. Енді бұларда жақсы нәтиже үшін әрекет етеді. Кеше жақсы ойын көріп едік. Бека. Чо за? Мен біздер мен ататын деп. Бека түссе машинан. Тағылар аштек, үйге қаштек деп қашып кетті. Бека. Так, қане. Да, қарапайым қар екен. Кейінгі файт қайықта. Вип, 13-37. Да, файттың өкесі. Өкесінің файта. Бека тең. Сенген бекамысының поп қалды. Да, 19 команда 61 игрок бізде. Да, Money, FS, Busy плать. TDM. Вейп, VCF. Мегза, как у них пиздец TDM мирпана қарсы. Да, біз күткен файт, күткен файт, жігіттер, TDM. 12 бар. Да, мазы. Соғыны болмағанда. Сосылығы оқитын да 12 бейді бар. Да, мегер бұлар. Тада 12 бар оғада күшейген. Да, Зафар солы келді. Зафар жалғыз. Бұлар командасымен бірге. 12 бар ерғыланда нок. Чо за 12 бар нок болды? Кім тарапынан? Наурыз 07. Ассаламу алейкум, брат. Қайсы командалар бар, көріп жіберің. Алейкум ассалам. Наурыз 07. Барлық команда бар бізде. Сізге қайсы команда керек? Барлығы бар бізде. Қайсы команданы қолағыңыз кеп тұрды? Тадайым, Зафар солы. Тұрызуға. Бір-бірін командалыстары. Тұрызуға. Шанс беремі? Да, тадайым, үйірклары бір-бірін тұрызуға. Харекет уже. Да, 12 бір үйірлеріне харекет. Да, бұл жақта Әділбай. Қарап беремі? Біздің ойымша үйге шығама. Яқ. Рамазан. Тұра алды. Так. Ротация мерге сұруда. Что за жиғжа? Және бұл жақта файт болыпты. Қайда файт? Яқ, файт. Мұнда жігіттер файт алды.
Biz o'sha joyni topdik. Короче, Inside Kizi, Let's Solo, Go Live, как 4 kill. Жаман емес, 12-201 жолды ма? 12-201 жолған жоқ жігіттер. Қазір файт давам етіп отырыпты. Бұл жерде файтты алып беруге әрекет етіп едік. Да, VCF, VIP, VCF. Да, осы матчты алып отырыпты, алдыңғы матчты алмаған үшін. Біздің ойымызша VCF. Қайда VIP жігіттер? VIP. Апачен, Даклан, Усманов. Да, бұл жерге ярко. Қарапайым парекең руклары. Кімде ярко? Ринат. Салам алейкум, қалайсыз брат? Шамерген Таган Мұратов. Жақсы ғой? Уалейкум ассалам. Жігіттер ендігі тамашаға салам алейкум. Біз сіздермен жігіттер Extraction Game каналы. Сіздер бізді жойып алу ұтымалық жүзде жоғары. Extraction Game. Сразу видеолары как жақсы сапада шығарып беру үшін қарпа кеберукларымыз қолдау үшін ашылған канал. Сіздермен бірге өзуге дайын тұрған қарпа кеберукларым қолдауға дайын тұрған канал. Комментатор біз Ридба. Сіздер үшін қызметте жігіттер. Құралбай, Джако, Ринат. Да, жігіттер, ұлыма, ұмытып қалуыңыз, бізді жоғалтып алу ықтималдығыңыз жүзде жоғары. Сол үшін подписывайтесь, біріншіден өтіп, лайк, комментариялар жігіттер, қолың жұма тың етіп басып тастайсыздар да, и потом подписывайтесь басып ұмытпаңыздар жігіттер. И қолын басып қойсаңыздар, стрим бастағанда сізге сразу хабар келеді, сізге өнер хақында как видео и басқа заттар шыққан кезде, жаңалық шыққан кезде сіздерге тың етіп хабар келеді. Қолын басып қойсаңыздар. Қандай түсінші болса. Бұл да қармақ стримилердің. Менен. Қолдап отқан баршыға дұшқыр рахмет. Дұшы қолдап отқаларға. 12-200 көрсетіңде барлығын көрсем шектер. 16 команда 49 игрок. Ришах, Абубандит, Донатер, Шоха. Дәулет. 77, Террор. Да, Экзия менен. Бұл Өзбекстан интернеті. Басқа игрок өткен уақытта азғандай. Жолмаған басқан болды, көрсем жігіттер. Да, сондай танысаңыз, жораларыңыз, ағаларыңыз, әнілеріңіз болса давай. Қолдап отырасыздар, Оларды қуанып қалады жігіттер. Олар сіздерді кейінен сіздерді қолдайды ғой. Экзия. Томи, Уяра. Мират. И қыз бала игрокыма сынала жігіттер. Біздерді 10%. 10 игроктың біреуі қыз бала бізде. Сол үшін ешіне үй сатылып болмайды бізде. Тәртіп обязательно жігіттер. Әмеде еркілік бар. Еркілік болғанда бізде қандай сексуальный заттар жоқ бізде. Болмайды, себебі қарындастарымыз бар. Жас кішкентай інілеріміз бар бізде. Сол үшін тәртіп бар. Құрмет бар бізде. Акат Софи. Да, қарсасы болса керек па? Кингс Пауэр. Да, бұл жерді алып бермесек болмайды. Да, әттең VCF eSports. Бұл жерде ойын тоқтатуға мәжбүр болды. 4-ші, 5-ші, 6-ші орындарда қалған алдың ойынымызда. VCF eSports. Көп салды команда игроклары. Экзе. Да, жер көрген бұл керек. Жақын арада. Экзе игроклар бар. Экзе eSports. Соқта шегім бізбен актив болып бірнеше результатларда, бір қанша результатларды көрсете алған. Өзінің команда, өзінділерін қандай команда екен жүзеге шығарып бере алған. Экзе командасы. Жел. Да, Том, Маша. Сколько это? Ну-ка, да.
Экзит чоза, ей. Ой, ойын алдың ойындан өліп тұрған. Kings Power құтырып отырған жігіттер. Сонда уже 7 килл. Команда есебінде болса как? 11 килл. Жақсы. Да, матер. Выпандить. Шах. Шаха. Окей, а выпандить. Так. 77. Давлеть. Террор. Окей. Сам весь.
Так, азиздер, не боласыздар енді? Амансыздар ма? Қалдан келіңдер. Чо там, не хабар? Так. Бізде уже. Сайт бәрін алып береміз. Окей. Асыға. Да, кей жүздер және тұттылар. Осы матчта да 95 үшін жалғыз өзі күресіп жатыр. Так, бұл жерде файт көреміз. Зона оғада кішкене қапты ғой жігіттер. Да, аз ғана үзіліс болды. Физикке тынбай жігіттер сөйлеп отыруға мүмкінсіз. Аз ғана осыған перейдіп қалдым, 2 минут. Да, үзіліп қалды. Бірақ стрим давам етті. Өзім как кішін ғой, анау мына жігіттер істеп, уже өзіме кеп алдым. Тоқталса стрим. Так, и чё за? Осы жерде Артур, князь. Да, здесь кажется 8 команда, 18 игрок. Kings Power жігіттер елі бар. Князь. Давай сенеміз, князь. Туал. Да, вип, енді топқа әрекет. Қанша бонустардан кейін ол жерде VCF eSports 95-та тайын. Kings Power'ды тайын. Князь. Что за алты команда жігіттер, а? VIP. Да, бұл қайсы команда? Сейчас обводить Enter. QR. Да, QR колпак. Так. VIP. VIP дегені бетон деген жігіттер. Да, кон. Шүгір қолына қарамаса, ойыншылымыз жеге жетпейді алды, VIP. 95. Үш команда. Және VIP топ шешен жеткіл алды. Суойда тұры, яқсы, Артуа. Так. Артуа, князь. VIP. Апаси, Дакон, Усманов.
Так, VIP. Смолар, Андакон. Апачи. Так, және топқа жақын. Топ 2 алып еді, ә? Үлкен үмітсіздікке ұшырады. Үмітсіздік 100 как өгіріп еді дегенде қарым қашасқандай жігіттер. 100 бұрған еді, ә? Так, VIP-ті енді топқа ден ғой жақсы. Үмпенет. Да, VIP және қиын ақылдағып қойды VIP-те. 2 нок. Енді Усманов жалғыз қалды. Қатынасу пұлды ма турнирдағы, да? Тодайым. Зафар, қатынасу пұлды турнирді. Соған жараса жақсы өтеді. Барымыз толық турнирде болады жігіттер. Қайсы команда алады деп ойлайсыз? Көрініп тұр ғой жігіттер, 3-ке 1 қалды ғой. VIP деген жігіттер, VIP деген как шайып жүр ғой. VIP-ке қатты сен кім кеп тұр бірақ жігіттер. Сен өйем ойландырып қойғатыр ғой Джокер. VIP және 2. Топ 2. Да, топ 2-де VIP Апачи, Усманов, Дакон. 4 килосымен. Топ 3-те. Посымыз Фул, Су, Усман Хан. Да, 3 кило. Топ 4-те 95 eSport, 5 кило Кейден. Так, Киарка, Рупак, Энта Шохандар, Көтектен бұл Өзбекстің кланы. Так, топ 5-те 4 кило. Жақсы. Әмесі 1 килден бөлсе оған ғой. Да, Кингспайр топ 6-да. 16 кило жаман емес. Кингспайр. Жақсы нәтиже. Топ 7-де VCF eSport 1 кило. Топ 8-де болса қарапайым қарекең 2 кило Ринаттан. TDM eSport как 5 кило. Топ 10-да Crazy как 12 201-кларынан. Топ 10-да 2 кило. Жақсы. Insight Go Life. Лео Сола топ 11-де. 6 кило. Акацуки Руклара 0 кило. Топ 11-де болса Кумарат Кланс. Так 3 кило командасы алда Экзе eSport. Да, топ 15-те VIP қалды көл, және команда, және бір командасы. 2 кило, топ 16-та VCF eSport, как 3 кило. eSport, Артур Пырзав 0 кило. Қарапайым қарекең Сантуш 0 кило. Фаст Мани 0. Ойыншы GT eSport 0 кило. Ойыншы Мясный GG 0. Турцайд Кенза 0. Орағасы 0.77. Феррар Руслан 0. Люх Ми 0. Бүрзіш 0. Takımızda. Gördüğünüzler rezultatları. Ya, 3-cü oyun var mı? Da barışık var mı жігіттер? Тұдайым үшін 20 мың сом жігіттер. Өзіміздің практикамызда актив болып жүрген командар регистрация үшін 20 мың сом. 4 күн уақытыңыз бар. Арқы смелла жігіттер өтсеңіздер болады. Тақап жүре бермей жігіттер өтсеңіздер. Уақыт аз ғана 1 минут кешігіп қалса бар ғой регистрация жауған кезде жігіттер. Мүмкін ертең жауып тастаймыз. Ол өзіміздің балалардың уақытына қарап туырлап, қайсы уақытта туырлап, қалеген уақытымызды регистрация жауып тастауымыз мүмкін. Командалар оғада көп болып кетсе, бізге керек емес көп командар. Сол үшін жүзде көп болса ем, призовой фонд көбейеді жігіттер. 600 мың сом, ол просто так айтылған сума жігіттер. Призовой фонд. Ол оғада көбейеді. 3-ші карта бар ма? Жігіттер, 3-ші карта басталуына жақын. Результатлармен таныстырдық. 95 фол ең жақсы игрок. Да, спасение еще. Жақсы. Давай жігіттер. Кейін карта ма жігіттер? Кейін карта дайымыз ба? Желание ұрып тұрма жігіттер. Давай 140 қыл жібереміз ба? Лайктар саны, ә?
Қаяқта бізде Усманов пайда PUBG'ді көшіп салмады ма? Ана Усман
Давай, давай. Топ көлігі. Дауыс келеді жігіттер. Біреумен общение қылып жатқан кезде жігіттер, именно біздердің стримде дауыс бармайды, иә? Давай кеттік жігіттер. ID тастап берейін. Так, сіздерге ID тасталды, иә? Бізде Праг, 3-ші матч. Так, мынандай да жігіттер. Уақытынан бұрын толып қалған жағдайда. Матч басталып кетеді. 459, 1491. Мындай.
Так, выдла. Телеграм можно же. Так, 95. Уза. Қарапайым қареке. Go Live. Max. 13.37. Cat. Turan Boys. VIP. 12.101. Кусы. Так. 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 Кіреміз, иә? Брат, ярпы көтеріп отырман. Кейін бір апта кірмей айдалып өзерім. Яқшы. Кек қылам, көмшек. Өзіңіз қадіріңізді өзіңіз білмедіңдер. Сыйлағанды білмедіңдер, көмшек. Так, пока. Өзің ойнап жүрген жеріңде. Да, ойнай бер арқайын. Көмшек. Біздерге ондай керек емес. Смело сен поставып қой сіздерге. Смело сені ақламадыңдар. Прямо кете берсеңіздер болады. Біздер қалған активтермен баса береміз. Сіздерге гәпіміз де жоқ.
Не қалдық? Айттым ғой, Вера, ойнап жүрген жеріңде ойнап жүре бер. Андрюшка. Хэс. Чего за хламчик? Рахмет саған. Өз жүзіге шығады ғой әмізді. Так, 68. Жүдә яқшы. Так, 67. Тездетем шифтер. Уақыт деген өтуде зымырап. Ай, күтте басамай тұр. 2 минут уақыт бар, 00:10-да басам. Үлгер алсам көре ғой, жел. Так, 13:37. Аха. Так. Так, 70 еуро уже.
Домер, Рокси. Кому? Таза игрок, давай. Таза игрок. Ja, maar een beetje.
Так. Спасакен. Сопрямо Темюрка и князь Артур. Да, хорошо. Тайын. Артур. Сакен файтқа көрсетуге. Файт көрсетуге бізге тайын. Біз саған сенеміз, Сакен. Қане? Көрсетіз командалар. Туран Бойс бар. Кросси. Ага, қарапайым парикинг бар. Узы Исок. Да, Кингс Пауэр. Басу, Бекзат. Так, уник екіз бар ғой, бұлар. Так, кімдер бар? Бізге файт керек. Алибек, фул. Тек арабский. Так. Чё за, Алибек, пешак. Шаг шығып қалды. Донатер, асып отқан жоқ. Үлкен қате донатер. Да, байқамай қалды. Алибекті. Да. Бұл бандит. Да, бандитлері бар қасында донатерлі. Донатерді құтқарып қола алды. Да, 95 ес спорт. Фул. Да, давай, ай. Сонша күтіп тұрмыз ғой сені атат деп. Ай. PUBG-де сондай бар. Футболдағыдай. Сен атпасаң сен атады келіп. Жоза, фул, машинадан көріп духына отырды ма деймін. Бұл бандит. Так. Фу. Да? Біліп баратыр ма, білмей баратыр ма? Бізге. Жағдай. Ойыншы команда. Кингс Пауэр, ХР, VIP, АКС, УСА, 95, Титан, Сенже.
Так, вот тут 11 команда. Или қызықлар алдында сияқтылар. Титан. Да, тут 3-1. Жақсы. Сенже. Акс. Жігіттер қандай. Тізбекпен зона кіріп тұруда. Вип. Айдос минус уже. Дакон, Апаче. Жақсыстан деп. Да, бір-бірін түсінсіп алу. Еркінен де поддержка көрсек. Жақсы. Нәтиже көрімізге болады Виптен. Да, себебі бүгін. Бірінші матчтан екінші орын, екінші матчтан екінші орын Виптен. 6 килл. 95 eSports. Да, бұл жақтан Хузы Исак. Разбаев. Да, о, Разбаев. Исак. Все, 12 килоға жерге түсірмей уже минус 12 күйізбірі ерұқлара қадай шаққан болып кеткен. 9 команда, 29 жігақ. 3 килл. Жаман емес. Титан, Кингспар. Да. Джак, Грудь, Мачо. Так, а вы? Да, натер. Зона кетіп баруда. Қандай жақсы мүмкіндік. Да, көрді ме? Яқ. Сегізінші команда. Көрді ме? Даматерді. Жаңа ғана парашюттан түсті. Да, алдар көзе. Так, сегізінші команда еруқлары. 8 килл. Акс бізде Акацуки. Бір хабарап қоямыз, ә? Туистис, Елижақ, Бека, Дауран. Да, алдар көсе. Да, бұл оружие, қолында оружие ода ауыр. Бұндай ралты машинаны ұстап болу қиын ғой. Да, арабский, жеңіліп беруде. Так, жігіттер, содан кейін bootcamp. Берем до конца.
Так, жігіттер. 95 спорттан. Топ көретін ұқсаймыз. Crossing Road, Маршо. 95 спорт. Да, Режеп, Фархат дейді. Фархат іздеп жатыр сені. Кейін карта қандай? Просто. Да, кейін карта жетер. Сіздер, қалеулеріңізге ойланса. Не қалиме десеңіздер сол. Да, два. Кросси игрока. Кроть. Ой, жігіттер, мен кімді көріп тұрмын? Қарапайым бар екен. Фул кеп тұр ғой ойынға. Ойын ақына шегем. Кроть. Жалғыз болуына қарамаса файт. Так. Актив атнасуда. 95 e-спорт. Шер. Окей. Файтқа тез кіріспей тұрған реакцияға жетер. Реакцияға өте шумлы болған игроктар. Именно 95-тен таулайды. Көбіне сияқты айтады. Көрем, осы жерде. Окей, өзіне сен бар да, алды. Да. Қарапайым қарекең, фул, Гонзо, Рази, Ролбай. Вип. Вип бұл қалды көрдіктер. Төртінші ойын бар ма? Еуплай Вип. Жігіттер, төртінші матч бар. Қалай да айтқыр, буткемп бір зат ойнаймыз айтқыр. Қалай қабылып қойғанда жігіттер. Окей, 95 спорт. Вип. Апачи, Антакон. Еркан, так 6 кило, Вип. Алып үлі. Так. Ваксы бар. Да, Вип жүйті және харекетте. Да, қарапайым қарекең. Құралбай, Рази, Гонзо, Райзен. Что за Гонзо, не серьезно? Серьезно кірдің ба, не брака? Гонзо. Тут команда, 12 игрок. Барлығы топ қалу қарекет. Аксакацуки. Қарапайым қарекең. Вип бұл қалны көл. И 95 e-спортта бар. Бұл жерде Рази. Да, асықты. Да, Рази. Гонзо. Да, Вип та бар.
Дракон, Апачи. Техничная зона енді. Өмет кетілді деп ойлаймын рас. Құралбай. Да, фул минус. Да, Құралбайға андыш келу керек бұл жерде. Қарапайым қар екен ақша. Да, машина четкий ғой жігіттер. Машинаның еті ғой бұл. Да, жігіттер четкий. Қиын матч болып тұрыпты. Ең ақырында ең топовый 4 команда қалды. Қарапайым қар екен. Акацуки, VIP қалды көл, 95 регион. 4 көл бар. 4 көл. Жігіттер бұл. 95 регион. Бұл жерде Даурен. Акацуки Герока. 4 команда елі. Топ үшін күресте. Даурен ғана қалды. Қалған еуроклардың барлығы 3-3 даныдан. Да, күшілер тең. Тек бір командадан Даурен қалды жігіттер. Бәлкім Дауреннің өзі топ алып кетер. Қызық жағдай. Райзен, VIP. Да, жаң, қасында ғана VIP бар. Райзен бақылау керек. Жақсы позицияда бірақ. Барлық бақылай алатын еді. Ол жақтан 95 еспорт. Келді. VIP. Райзен барлығын контролдауда. Так. Да, Шер. Да, Кей. Барлығы күтуді. Гонзо не істеп жатыр. Гонзо. Тек ортада. Райзен. Зайзен. Райзен емес жетер. Зайзен. Рахман аға қарма. Ой, амин. Че там? Жақсы, да? Зайзен. Да, бәрін бақылау, контролы. Ода қиян. VIP. Да, Даурен, жігіттер, Даурен. Қасында ғана қарапайым бар екен. Фул минус болды Даурен, бірақ еблеп тұрышып кеталды жігіттер. Акс игрока. Так, 95 еспорта. Уже бір нок бар, Кей. Тимесін қадай теңінің балалары. Күшейіп бар, да, жігіттер. Соны қатынса қолыма тұрады, да, арқайын келе берін жігіттер. Мына тайын. Не? Амин айтпаш, бұл сенің командаң ғой VIP. 95-ті қолаушылар қайда жігіттер? 95-95. Күштер теңге-тең 3-3 жағдайда. 4 көл, виз қалу көл десек те болады жігіттер. Негізі толықлай. 95-те бол басым көпшілігі 4 көл. Жігіттер. VIP-те болса басым көпшілігі қалың көл. Барлығы да емес, бірақ екі команда дайым. Рахмет тұратты. Арқайын келе берің, ұнатайым. Жалғы болсаңыздар, жігіттер. Солы сіздерді жоқсан команда болда көп. Өзіңіздің жолаңызды. 95 шер. Апачи. Да, күштер тең. Емес. Кей. Бірге екі жағдай. Дакон. Да, ақыра қыбет. Випте тоқ көрдік. Тоқтаған жоқ. Ешқандай гап сөзге бар берген жоқ. Даже мен де басым астында ұстадым VIP командасын жігіттер. Да, давай деп жігіттер. Да, топ алмайтын алдынан біліп, топ ала алмайсыздар деп алдыңғы матчтарда айттым. Сонда әмеке өлші өктірген жоқ. Міне,
Birinchi matchda to'p 2, ikkinchi matchda yana to'p 2 umidsizlikka uchradi yigitlar. Va uchinchi matchga kelib to'p 1 VIP. Ой, Нотайым. Нурлан, от души. От души құлауытқалар бәріне жектер, рахмет. Отак, сіздермен біргеміз ғой. Мен болғаннан кейін жақсы ойнады да. Мен мынандай қылғым керек еді да. Топ алуға жақын еді ғой. Таяқ жейсіздер деп. Шетіңізде таяқ жейсіздер қазір топ алмасаңыздар деп. Айтып қалуым керек еді. Так, VIP бізде. Айдос, Еркін, Апачи, Дакон. 11 килл, жаман емес. VIP-тен ақыр ақыбет жіктер. Бүгін қаншайлық қиын жағдайларға түссе де, қандай үмітсіздіктерге ұшыраса да, VIP командасынан топ 1 көрдік. 11 килл, VIP, Айдос, Еркін, Апачи, Дакон. Жақсы. Так, 95 eSports, Абу. Окей, шер, я был как? 4 килл. 95 eSports. Так, Акацуки бізде топ 7 килл. Жақсы. Топ 4-те болса қарапайым Қарекең 2 килл. Құралбайдан ол да болса 12-201 еуроклары. Топ 5-те. Жақсы. 4 килл менен. Kings Power. Амди Крусти, как 5 килл. Жақсы. Топ 7-те. Сенджи, Упа, Титан, как киллар жақсы екен, топ 7-ші орында жігіттерімізде. 13 килл. Алибек, Су, 95 eSports, как арабский, как 3 килл. Сейчас донатер, Абу бандиттермен бірге 1 килл. Топ 10-да Уз, Уразбаев 0. Уса Близзард 1 килл. Князь, Артуа, Князь, так. Артуадан 4 килл. Топ 13-те қарапайым Қарекең, Амди Тони, оған бос игрока. 5 килл. 0-6 Асу. 0. Висеф eSport. ТДА. 0 килл. 16 0. 17-де жігіттерден Порзидан 1 килл. Висеф eSport. Как 3 килл. Топ 18-де. Да, 13-37. Kings Power юқларында 1 килл. Топ 19-да. 1 килл. Инсайттан. Так. Екунай, Ильхам, Аура, 77 топ 21-де 2 килл. Топ 22-де болса 13-37 eSports. Не болды? 13-37, топ 22-де 1 килл. Джорджа 0. Да, біз көріп тұрғаныңыздар, қолап отырғаныңыз, игрокларыңыз. Біз күткен топ 1. Қашанларды күткен топ 1. VIP қалды көлді. 11 килл. Молодец. Титан, нонейм. Ең көп килл қалған игрок. Осы матч үшін 6 килл. Жеткілікті болды. Упалдар көсе. Ең жақсы игрок спасение 2-дан. Так, Еркін. Ең қара киллді алып, командасы үшін топ 1-да сыйлаған игрокымыз. Ұқпаймыз. VIP топ 1.
Қане жігіттер, не жібереміз? Буткемп. Қылайға жігіттер, буткемп бола ма? Желание бар ма буткемпке? Иә, Мирамар жібере береміз бе? Сіздер бармыз десеңіздер, Мирамар болады жігіттер. Ұйықтап қалмадық. Давай, бармыз десеңіздер, Мирамар сразу ашылады жігіттер. Бірінші орынға не брат? Бірінші орынға есет жоқ әзірде. No time. Бұл кайфа, турнир үшін даярлық. ID дейді ғой жігіттер. Низат ойнайық қане, ID сразу тастап беремін жігіттер. Да, төртінші ойын енді низат ойнаймыз, төртінші ойынға. Телеграм канал Ахмат Рахимов жігіттер, міне. Телеграм канал, телеграм группа. Болды, міне, тастап көппіз. Ахмат Рахимов. Қазір бұл тастап береді жігіттер. Yo'dan. Давай, не ойнайым жігіттер. Давай, сандық па? Дуа сандық па? Өзіміздің реакция шоу көреміз па? Ойнамаймыз емес жігіттер. Любой болады. Сіздердің тек бір ауыз сөзіңізді көрейік деп отырмыз жігіттер. Сіздердің ұсыныс қандай ұсыныстар шығады қане? Дуа санақ, тек квартиоптан жігіттер. ID тастай береміз ғой жігіттер. Қалай желание қайсына барып тұр? Тек сен шаққан екенсің да, квартиоп. Нешеде ойын, нешеде әзір жігіттер. Яқ шарт емес жігіттер, лобби бар.
Okay. Okay.
қалды. Жігіттер, буткемп ойнаймыз. Саламағалар болса. Өшпей алма. Так, жігіттер, буткемп ойнаймыз, И Гонза, что за? Да, жігіттер, буткемп. Да, негізі стрим жауа жағым жігіттер, бірақ сіздер актив екенсіздер, сол үшін сіздердің құрметіңіз үшін. Буткемп басамыз. Тындырмасқа, дем бермеске. Бар екенсіздер ғой, сол үшін как? Давай буткемп жіберіп тастайық онда. Сіздермен бірге. Жігіттер, буткемп. Уақытты аз қоямыз. Мынау қате екен жігіттер. 498 екен наоборот. Азас кетті. Мұнда тазасын жігіттер. Таза істеппін ғой. Главный дұрыса мұнда тасталды. Буткемп. Так. ID қате жігіттер. Да, енді тасталды. Дұрыс ID-ін. ID дұрыс алып тастадық. Тастадық. Тілешкі, севішкі, та. Да, ID қате еді. Дұрысадық жігіттер. ID дұрысадық. Кірің. Адамдар кіріп атыр ғой. 498. Алдын 489 болып кеткен екен. Так, буткемп көрейік қане, кім рәтшашам. Көрсет екен.
Так. Ja, тазадан келіңдер жігіттер, ұйқымай, жаңа оянып келіп. Келіңдер, давай, қолдап кетейік, лайк басып жігіттер. Ұмытып келіңдер, ұмытып кеткендер лайк басуды. О, 20. Уже 10 игрок кетіпті ғой. Сколько? Шотник, ярым түнде келеді ғой бар. Так. Ja, жігіттер, 8-ге 8, по кайфу ойнайсыздар. Да, енді күштер теңдестіріп. Кеттік жігіттер, го ма? Да, го.
Team match. Let's go. Так, шутник. Жақсы. No name. Аты жоқ класс былай атаймыз. Аты жоқ дегені. Ой, командаласын жинап қойдың ғой. Рейнджер, Димон, Зайзен. Да, финалда. Нок. Жемес. Да, VIP игрока. Да, нок. Вот тут позитор. Паблика ерім қабысы, да? Да, VIP игрока. Китай, жақсы ойнайды конечно. Китаец. Так. Сакен. О. Сакен, техника бар ғой. Давай, Сакен. Да, Сакен жақсы. Ал да, қарсыласын. VIP игрока. Қалай донаттарымыз. Донат. Жазылып тұрған шығар описаниеде. Да, бір карта қойыңыз көлет жалғыз. Юлкар саны қарай, желаниясы қарай әрекетленеміз. Сөздер 15-ке 3. Көклер алды, да? Шутник. VIP, шутник как он читал. Так, ең кел алдында бартқан шутник, ямда рейнджер Демон. Саны бойынша. Так, 5-4 деген жерде. Мұрат, ұзай. Молодец. Да, Сайзен минус. Ренат. Гонзо. Тут прижимающий командалар ойлар күштер тең. Зайзенді 10 килл, жаман емес. Меніңше ең көп киллолықтан игрок Зайзен. Да, одан кейін Рейнджер Демон қарсылас командасы. Біздерде команда. Алды бартқан команда көп команда бұл. Рейнджер Демон 10 килл. Жақсы. Давай. Техникасы бар екен Рейнджердан да. Да, тынақ. Келесі файт. Да, Рейнджер Демон біз сияқты жоқ. Минус уже. Сакен. Қайдам. Қайдам, ничего. Ертең сетім. Байдыла, шарт емес. Рахмет, кеулем. Кеулей өрсін. Yeah, minus. Гонзо! Я. Барлығы бір қолдан бар, да. Купер. Да, уже зайдым. Да. Экранға шығады. Неге шығып қалса екен?
барлығы жаттықтырған жігіттер. Great. You're about to win. Red team victory.
Abdel. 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 O kompütür açtık da sürekli yandık da. Buyur. Dur. Burada. Evet. Buyur. Sürekli yandık. Uşuna da var da. Hadi. Uçun pisin. İş koyun.
Hey, Hey, ana sarraf buldu onu.